әр салада жасалған жұмысты жеті әкім жіпке тізгенде жіптікті етіп жеткіз, атқарылған шараларды түгел баяндады. Бірақ нәтижесі баянсыз жұмыс көп. Сондықтан болар өңір басшысы сұрақтың астына алғанда әкім қаралар әп дегеннен сүрінді. Әсіресе мемлекеттік бағдарламаларды тиімдете алмаған Әйтеке би ауданының әкімі сынға ілікті. ГЧП-дан дейді, бірде бір жолы жоқсың шығар. Дорожный карта бизнестен бірде бір жолы жоқ. Баға, еттің бағасы 19% өскен, пияз өскен, картоп 30% өскен. Кейінгі кезде өлім көбейіп жатыр. Баланың өлімі көбейген. Ең көп көбейген осы Әйтеке би ауданы. Ал алғада бүгінгі күні діни мәселе өткір тұр. Қала іргесіндегі ауданда жатағымда жетегінде жүргендермен жұмыс нашар, деді Бердібек Сапарбаев. Ең үлкен сұрақ алға үшін жолдас дін ғой дейін. Ең бір нашар жұмыс істеп жатқан ол алға аудан. Санның көбейгенде алға аудан. Қарадым, соған қарамастан осы өткен уақытта бірде бір теолог болмайды алға ауданда. Неге? Қарғалы ауданында уақыт көшіне ілес алмай отыр. Олай демеске шара жоқ. Жоспарланған жұмыстар бірнеше жылға созылып, аяқсыз қалған. Индустриялық, инновациялық бағдарламада бойынша соңғы үш жылда бірде бір жоба жоқ. Клубтың салынып отқанына қанша жыл болды? 2 жыл. Кішкентай клубты 2 жыл саламыз. Енді құжаттар жаңа дайын болмады ғой. Жыламаған балаға шешесі сүт бермейді дейді. Отыра беріңіз, сол құжат дайын болған жоқ. Анамсы дайын болған жоқ, мынаған ақша жоқ деп, әкеп береді сізге ертең ана құжатты да әкеп береді кабинетіңізге, ақшаны да әкеп береді кабинетіңізге. Ол үшін жүру керек аяқпенен. Бір кездері түгін тартсаң май шыққан жерде ауыл шаруашылығы да дамымай отыр. Егістікті еселей алмаған, көгөнісі көгермеген, малы көбеймеген ауданға айтылған сын көп болды. Былтыр да алдыңғы жылда сізден барып біраз шаруашылықтарды аралады. Совет үкіметінің кезінде сол шаруашылықтардың барлығы осы Ақтөбені азық түлікпенен қамтамасыз еткен. Сол үшін ана салынған складтардың барлығы. Қазір соның бәрі бос тұр почти. Қазірдің өзінде Қарғалыда пияз жоқ. Ну, пияз жарайды. Сәбіз жоқ, картоп жоқ. Қарғалыда картоптың бағасы қымбаттаса, онда басқа жерде не болады? Рахат. Қарғалы деген картоппенен тек қана өзін емес, мына Ақтөбені деген үй таста керек. Қарғалы ауданының орталығы Бадамшада жаңа мектеп салынды. Бірақ оған қуанған адам аз. Жұрт мектеп ауылдың шетінде балалар үшін қолайсыз орынға тұрғызылды деп шағымданған болатын. Енді бұл мәселе күн құрғатпай шешілуі тиіс. Облыс әкімі орынбасарына тапсырма берді. Мектепті салғаннан кейін ән жерде халық рахмет айту керек. Балдарға ол ыңғайлы болу керек, сосын Нұрғали. Ертең не айтпау керек? Теріс әңгімелер. Мына мектеп неге салды? Қасында заправка, қасында жол, қасында су деп. Сол мәселе, үш мәселе. Аудан әкімдері ғана емес, өңір басшысының сынына облыс әкімінің орынбасарлары да ілікті. Ол Ақтөбе мен Атыраудың арасын жалғайтын жолды жөндеуге қанша жұмыс күші және қанша құрылыс материалы керектігін есептеу талдауды орынбасары Серік Төленбергеновке тапсырды. Жол салудың саны мен сапасын арттыру үшін кейбір жергілікті маңызға ие жолдарға республикалық мәртебе беруді міндеттеді. Бізде мынау жергілікті меншіктегі жолдар көп. Әсіресе жаңағы бір аудан мен бір ауданды қосатын, даже мынау басқа облыс болып кететін, олардың барлығын бізге неге республиканың меншігіне беру керек? Жаңа мысалы Солилескінің жолы, ол ертең халықаралық жол болады. Оны неге біздің жергілікті меншікте болу керек? Жарайды, қазіргі жасайтын бәрін жасап, и республиканың мүмкіндігін пайдаланып тезірек республикаға беру керек. Оның үстіне қазір енді үкімет мынау жолға тағы да жақсы көңіл бөліп жатыр ғой. Оның үстіне кеше елбасының айтқаны бар, жергілікті жолдарға 60 миллиард ақша беріп жатырсың ғой. Соны тезірек жұмыс жасау керек саған, Төленбергенов. Жиын қорытындысында өңір басшысы аудандар әкімдеріне өзін өзі жұмыспен қамтыған жандардың есебін жасауды, тұралап қалған кәсіпорындарды жаңғыртуды, туған жерге тағзым акциясына белсене қатысуды тапсырды. Мемлекет пен жекеменшік әріптестігінің тетіктерін пайдалану, мал мен егін шаруашылығын дамыту да басты назарда. Айгүл Байменова, Манжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.